Қазақстандық спортшы Жалғас Жұмағұлов Сочиде өткен аралас жекпе-жек турнирінде ресейлік Али Багаутдиновты жеңді. Айқас 5 раундқа есептілген болатын. Екі елдің үздік спортшылары 5 раунд бойы күш сынасты. Төрешілердің бірыңғай шешімімен жерлесіміз жеңіске жетті. Осылайша Қазақстан файтері жеңіс салмақтағы Fight Night Global чемпионы титулын сақтап қалды. Жекпе-жек өте тартысты өтті. Екеуі де сайысқа жақсы дайындықпен келген. Төртінші, бесінші раундта Жалғастың соққысы тіптен күшейе түсті. Екі спортшының да жоғары өнер көрсеткенін айта кеткім келеді. Ұрыс қорытындысы бойынша төрешілердің басым бөлігі жеңісті қазақстандыққа берді. Жерлесіміздің жеңіске жеткеніне қуаныштымыз. Құттықтаймыз.